Баршаңызға сәлем! Сіздерге именно Шымкент қаласынан гүлдерге тапсырыс неге беру керектігін осы видеода түсіндіретін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар, қыздар. Маған осындай керемет гүлдерге Семей қаласынан тапсырыс түскен болатын. Осындай керемет кераманың кашполарына отырғызып, топырақтары шашылмас үшін барлығын жауып, коробкамен орап, сынып қалмас үшін, осындай өте керемет етіп жету үшін коробкамен ораған болатынмын. Және де мен сыйлық ретінде осындай фық еткізіп орап, аглонема Red Star гүлімді орап салып қойдым, қыздар. Және де одан бөлек менен осындай Амстел Кинг, гүлдерге керекті дәрумендер, препараттарға да тапсырыс берген болатын, оны да орап салып қойдым. Және де жұмыстан шаршап келген жолдасыма тыныштық берместен орап беруін өтініп, оратқызып алдым да, қыздар, индрайверге Семей қаласына тапсырыс беріп, таксиге салып жібердік. Сіздер де осындай кез келген қаладан маған тапсырыс берсеңіздер, адаптироваться еткізіп, осылай керемет қылып орап жіберемін және де өз егесіне жет